Кәмелетке толмаған балалардың ата-аналары мен заңды өкілдері e-gov.kz порталы мен e-gov мобайл қосымшасы арқылы ұлттық қор балаларға бағдарламасы аясында есептелген нысаналы талаптар туралы ақпаратты тексере алады. Егер қосымшада немесе порталда бала туралы деректер жоқ болса, немесе қате көрсетілсе, бұл нысаналы талаптардың есептелуіне әсер етпейді. Балалар туралы мәліметтерде қателерді қалай түзетуге болады? Егер бала туралы деректер қате көрсетілсе, цифрлық құжатты ашып, жоғарғы оң жақ бұрыштағы 3 нүктені басыңыз. Қате туралы хабарлау бөлімін таңдаңыз. Ары қарай өтініш сервисі арқылы өтініш жібере аласыз. Егер бала туралы деректер қосымшада көрсетілмесе, цифрлық құжаттар жанұя бөліміне өтіңіз. Бала қосу батырмасын басыңыз. Әрі қарай сіз бала туралы мәліметтерді жаңарту сервисіне өтесіз. Қажетті ақпаратты толтырып, қызметке өтінім беріңіз. Мемлекеттік қызметтерді жылдам және оңай алыңыз.